Сәлем, достар, домалақ бастар, жарты бастар, тақыр бастар. Достар, біз қазір новый видео, жаңа видео түсіретін боламыз. Добрая мама, злая мама боламын. Бүгін мен осы үш жігіт қана үйде, сосын мен, төртеуміз ғанамыз. Соған байланысты бүгін біз күшті видео түсіретін боламыз. Күтіңіздер. Неғып отырсыңдар орада? А? Неге отырсыңдар диванның ана бұрышында? Сынады ғой қазір. Түсіңдер кәні. Түс. Бол. Не мына ойыншықтар шашылып жатыр, а? Екеуің бері кел, бол тез. Тез, Нұрбол, Медина. Кел, бол тез, наран жина. Ей, нап жинап жатсыңдар оны? Нап жинап жатсыңдар? Бір қатал, бір қатал бір мама келіп, бізге жинатып кетті. Ойнай беріңдер, ойнап отырсаңдаршы. Рахаттанып машинаны. Санжарға кеше мамасы мынандай новый машина әперді, берді, күшті, қарасаңыздаршы. Міне, ал. Еще бізге инвалид қояды ғой. Біз Не мына дейді? Кроваттың мындай жетіне отырсақ, түсіңдер дейді бізге. А, түсіңдер деп ұрсып жатыр ма? Еще қараңыздар, бізде мұндай машина бар. Сосын мындай машина бар. Дедушки. Міне, Санжарға бүгін садик, садикке Санжарды берейін деп жатқанбыз. Сөйтсем, садикке қабылдамайды екен. Садикке 3 жастан бастап қабылдаймыз дейді. Мені жібереді. Иә, Медина садикке барады. Құдай қаласа, 15-інен бастап. Ана төрттерді жібереді. Иә. Ана біреулерді, ал мен аналарды жібермейді. Ал, достар, ал мен екінші класс оқимын. Иә, Нұрбол екінші сынып оқиды. Міне, садикке барып, садиктен шығып барады, жылады Санжар. Сосын машина, осындай машина алып бердім. Міне, күшті машина. Кеше көрші үйге барып жылады тағы. Көрші үйдегі баланың машинасын алып кетемін деп, сөйтіп мынау көрші магазиннен алып келді, міне. Не машина? Қарасаңыздар. Оныкі. Де, мынау джип машина мынау. Оныкі қандай машина, білмеймін, ұмытып қалдым. Қызыл әйтеуір, осындай КамАЗ сияқты міне. Қара машина. Ойбай, мына Санжар арам зам билеп жүр ғой. Оңайны бұзайын. Е, мына екеуі нағып отырып? Е, екеуің нағып отырсыңдар? А? Екеуіңе жинаңдар дедім ғой ана жерді. Жинамай отыр мына екеуі. Айтты, мама бізге айтты, ойнай беріңдер деп. Мен не айттым жаңа әлі сендерге? Жинаңдар деп. Енді неғып отырсыңдар? Е, үйдің бастығы емессің. Е, мен бастықпын. Мен үйдің бастығы емеспін да. Мен әкетіп. Жинаңдар тез. Мына Санжар неғып жүр мына жақта? Ой, А? ұрсасың. Ұрсам мен Санжарға. Ұрыспа. Жанын шығарам. Е, Санжар. Санжар. Біздің інімізге. Е, не қарап тұрсың, ана бала сип қойды ғой бұтына. Анараның бәрін бүлдірді ғой. Енді көтені жуасың қазір. Е, саған отырма дедім, түс мына жерден, бол. Е, екеуіңе не болды? Сабағын алыңдар. Қатал маманы ұрысты да, бізге ұрысып кетті. Ойбай, маған құсай ма ол қатал мама? Иә. Мынау мына жігіт ше, не істеп тұр мына жігіт? Маған ұрысты. Жуасың деді. Я көтін жуасың деді маған. Все, сүйіп қойды. Тек бұта ауысқанда соған түсіп отыр. А, достар, бізде, құдай қаласа, есіктері ауысады. Мына ақ есік қылып ауыстырамыз. Сол үшін мына жерде бізде кілемді жууға беріп, әкеп қойғанбыз. Достар, сосын еще жуамыз, сосын төсейміз. Достар, Пока что қараңдар. Осындай болып тұр. Не бар бұл жақта? Достар, қараңыздар біздің киімді. Мынау менің екінші классқа ДШ-ға, ау, не, ДШ-ға футболкамен шортик. Кәні, көрсетші, кәні. Распаковка. Кәні. Достар, қараңдар, менде мынандай киім бар. Мен мынандай, бұл мынандай футболка емес, мынау шалбар. Менікі. Мына он. Мынандай киім, Мына. мынау Осындай. киім, Мынандай шортик бар екен мынау Медикоштың. киім, короче. Мынау футболкасы екен. Сосын мындай жібі бар екен. А, жібі бар екен. Короче, Ой, Медикоштың мынандай футболкасы, шортигі бар екен, мә, сосын күшті. мынандай розовый. Ой, бар розовый шортик. Мынау Нұрболдың футболкасы екен, мә, күшті екен, құтты болсын. Мынандай бар. Ойбай, күшті екен. Сосын мына ұстай бермеңдер. Мынау түседі екен. А, мынаның жылтырақтары түседі екен, достар. Сосын мынандай бар. Кәні, жерге қойшы, кәні, көрейік. Ту, мынандай әдемі футболкасы бар екен. Ту, Медикоштың күшті екен, ей. Мына кака. Е, мынау не, мынау киімдеріңнің бәрін шашып жатсыңдар, а? Ұста, бағана біз әуне ұстамамайтын мамаға көрсеттік. Ойбай, неге менен рұқсат сұрамайсыңдар, а? Кетей. Кете. А? Ей, сен кімсің бізден рұқсат сұрайтын? Не мына киімдердің бәрін шашқансыңдар, а? Әлі біз мына бағана көтін жуандықпыз. Жуананың көтенін боқ-боқ қылмай, тез. Жуасын көтенін. Бәрі боғы далаға кетеді қазір. Міне, мынандай киімдерін шашып қойыпты Медикош деген қыз. Тез шеш, жина ана киімдеріңді. Жина давай. Ту, әдемі киімдеріңді әдемі қылып көрсетіп жатсыңдар ма? Иә. А, неғып жинап жатсыңдар бұны? Бағана бір қата, бағана ағындай бір қата келді да, жинаңдар деді. Қатал мама келді да, жанға бізге жинаңдар деді. Ой, жандарым, сендерге ұрысты ма? Иә. Ту, кім екен ол, қазір жанын шығарайын. Мына жігіт горшокта отыр өзі. Еще мынаны бағана ініміз шашқандарын да жина деді. Өлә, қазір мен жинап алам, иә? Иә. Сендер киімдеріңді жинап апарып қойыңдар, иә? Соны қада шашқан. Иә, қазір жинап аламыз, иә? Иә. Әлі жүрсіңдер ма жинамай? Апарсаңдаршы тез тез. Бол, жинаңдар. Тез апарыңдар полкілеріңе. Не болды сонша, жинаватық қой. Бол тез. Қазір апарам. Тез, тез болыңдар. Апарам ғой қазір. Болыңдар тез тез. Ей, мына екеуіңе не болды? Не істеп жатсыңдар екеуің бұл жақта? Бағана бізге мынау Бізге Зоуи мама келді да бізге деген, сосын бағана бір қата мама келді да, Қатал мама келді да, сосын бізге ұрысыпты да, сосын бізге деген әлі тұрсыңдар ма жинамай, апарсаңдар полкаларыңға деп айтты. А, Нұрбол, сен не плюс ұстап жатсың ба, не үйді? А, молодец. Плюс ұстамай ақ қой, Нұрбол, қазір мен өзім плюс ұстаймын. Қоя сал. Ағай, сонымен үйде жинап тастаған бәрін өшіріпті. Мен соны Ей, Санжар қайда? Ей, мама тұр. Екеуің нап шулап жатсыңдар. Неге қарындарың тоймай кетті, а? Бәрі енді тамақ жеп айттық. А? Неге? Мен жаңа сендерге үй жинаңдар дедім ғой. Не болыпты сонша? Бол, қазір далаға шығарып жіберем әйтпесе. Бәрі далаға шығарсаң, шығара бер. Ей. Тез болыңдар. Е, бізге бәрібір. Ей, Е, е дей бермеші, үйден басқа сөйлей бермейсің ба? Жаныңды шығарам қазір, ей. Жаннан басқа дым білмейсің ба? Ей. Үйден басқа дым білмейсің ба? Мама ұрысқақ болған жақсы ма екен или момын болған жақсы ма екен? Ұрысқақ болған жақсы ма екен или ұрыспайтын мама болған Жоқ, жақсы? ұрыспайтын мама ол, бірақ біздің мама похуй, ол ұрыса береді. Мамаға похуй дейді. Мама ұрысқақ мама күшті, маған ше ұрысқақ мама ұнады. Ұрысқақ мама ұнады ма? М, зор. Ұрыспайтын ба? Ұрыспайтын мама ұнады. А, бүгінгі видеоны не дейміз? Ұнаса лайк басып, басып, комментарий комментарий жазып кетіңіздер. Ал ше